Қайда қарасаң да саясат. Біріккен Ұлттар Ұйымы климаттық өзгеріс жөнінде жиын өткізбек. Көрдің бе, Тоқты? Келер жылы құрғақшылық болуы мүмкін дейді мамандар. Биыл шөп азығымызды молынан жинауымыз керек. Мәссаған, мынау серке ме? Ай, серкенің дәл өзі. Түстің бе қолға? Мә, ей, Тоқты, қасқырлардың дауысы шыға ма? Әлде менің құлағым шуылдап жатыр ма? Сол қасқырларды бар ғой, енді жолыма кезіксе оңдырмаймын. Терісін сыпырып, астыма төсеніш етемін. Ей, Тоқты, неге үндемейсің? Қасқырлар, сендер ме? Я, біз ашпыз. Еттің дәмін сағындық. Қасекелер, мен мұнда қалай келдім? Онда шаруаң болмасын, тырп етпей осында отыр. Ертеңгі күнімізді ойлайық. Бір серке бізге аздық қылады. Ей, мысық, енді әлгі тоқтыны алдыр. Ей, сендер мұнда қайдан жүрсіңдер? Жай ойнап дегендей. Мына серкені маған алып келдіңдер ме? Ей, мысық, тез сиқырыңды жаса. Мына бәледен тезірек құтылайық. Ей, мысық, байқасаңшы. Зәремізді алдың ғой. Қане, тез тоқтыны әкел. Бәлем, ұсталдың ба? Бе, көкжалдарға сәлем. Сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Жай, ерігіп жүрміз. Ой, серке қайда жоғалып кетті десем, сен де осында екенсің ғой. Иә, иә, серігің де осында. Қане, тоқты, шық бері. Тоқты, шықпа, тез қаш, олар бізді жемекші. Жүріңдер, жігіттер. Қаш, Тоқты, қаш. Қаш. Қап әттеген ая, Тоқтыны талайтын болды ғой мыналар. Ей, мысық, сен неге қарап тұрсың? Бірдеңе істесейші. Ей, мыналар қайда? Тоқты, қайдасың? Ей, достым. Ей, сиқыршы, тез менің Тоқты досымды қайтар. Мен онсыз қалай өмір сүремін? Тоқты, менің жанымдағы жан досым ғой. Серке, сен рас айтасың ба? Ей, тыныш тұршы. Өзім жар дегенде жалғыз досымды жоғалтып қайғырып тұрсам. Ой, сен бе, Тоқты? Айналып кетейін, Тоқтым ау. Әрине рас, сендей досты мен қайдан табамын? Сен соны білесің бе? Әйтеуір барлық жерің аман ба? Қасқырлар талап тастаған жоқ па өзі? Айтпақшы, олар қайда? Білмеймін, серке. Жарайсың, хаттап-маттап Бағдади Түркістани. Сен нағыз сиқыршы екенсің. Әлгілерден құтқарғаның үшін рахмет. Иә, мысық, өнерің күшті екен. Мұндай сиқырды өмірімде бірінші рет көруім. Хаттап-маттап Бағдади Түркістани мырза, саған өтініш айтайыншы. Бізге көп азық шығарып бере аласың ба? Бәрекелді! Тоқты қарашы, біздің қысқы азығымыз шешілді. Мынау тамаша болды ғой. Бірақ серке, тағы бір мәселе бар ғой. Ей, Тоқты, алдыңда үйіліп шөбің тұр. Басқа не мәселе керек? Біз бұл шөпті қораға қалай апарамыз? Сол мәселе. Иә, солай екен ау. Енді не істедік? Хаттап-маттап Бағдади Түркістани мырза, бізде қайыр қылсаң бүтін қыл деген нақыл сөз бар. Сондықтан мына шөппен бірге бізді қорамызға апара аласың ба? Фух, өз үйім өрен төсегім деген. Қорамызға қайта келгеніміз дұрыс болды. Азығымыз да бар. Ей, біз қайда тап болдық? Ит біле ме? Мына жерде бізден басқа тірі жан жоқ қой. Әй, сол сиқырлы мысыққа жолап неміз бар еді? Иә, артық қыламыз деп тыртық қылдық ау осы.